Алдағы үш ай жазда қант тапшылығы болмайды, баға шарықтамайды. Себебі Қазақстан жаз маусымында халықты шекермен кедергісіз қамту үшін қант экспортына тыйым салып отыр. Ал су тасқында қырылған малдың өтеуі болады. Құжаты жоқ малды дәлелдеу үшін үш куәгер болса толық өтеледі. Бұл ауыл шаруашылық министрі Айдарбек Сапаровтың таудай уәдесі. Үкіметте өткен баспасөз мәслихатында көтерілген басты мәселелер бойынша толығырақ тілші тарқатады. Елде тағы да қант тапшылығы орын алып, баға шарықтап кетпей ме деген сұрақ мазалайды. Себебі Қазақстан жаздың соңына дейін қант экспортына тыйым салып отыр. Яғни Қазақстаннан үшінші елдерге, оның ішінде халықаралық транзитті қоспағанда, Еуразиялық экономикалық одаққа қатысушы елдерге қант экспортына уақытша тыйым салынды. Үкіметтің мұндай шешім қабылдауына не себеп? Бұған дейін хабарлағандай, қант қызылшасының жаңа өнімі жиналғанға дейін ішкі нарықты қантпен қамтамасыз ету мәселелері қаралды. Қазір қоймаларда қант қорының және Қазақстанға импорт көлемін теңгеріп шамамен 256 мың тонна. Бұл елдің жылдық қажеттілігінің жартысы деп отыр шенеуніктер. Яғни жылдық сұраныс 500-550 мың тоннаны құрайды. Ауыл шаруашылық министрінің айтуынша, Ресейден қант жеткізуге уағдаласқан. Сапаровқа сенсек, алдағы 3 ай жазда қант тапшылығы болмайды, баға шарықтамайды. Болмау үшін жұмыстарды жасап отырмыз ғой. Сондықтан тыйым салдық, тоқтаттық. Бірақ та Ресеймен келісіп өзінің квотамыздың 120 мың тонна бастап алатын боламыз. Оған қосымша 80 мыңға тағы да қат кетті. Одан қосымша трасник 300 мың тонна пошлинансыз, ол да келісім бар, оны да кіргізе бастаймыз. Сондықтан бүгінгі күнде 90 мың қант өзіміздің заводымыз бар, Стамфонда бар, және де Продкорпорацияда қантымыз бар, ол барлығы бізде бар бүгінгі күнде. Ол 2,5-3 айға жететін қант. Қосымша бүгіннен тоспай атып, Ресейден де жаңағы трассникті кіргізе бастаймыз. Сөйтіп барып, бұны жұмыс жүргізу керек қой уақытында. Жүргізіліп іштеңе әсер етпесе, мен ойлаймын, қанттың бағасы көтерілуге тиісті емес. Ал көктемгі су тасқынынан зардап шеккен өңірлерде мыңдаған мал қырылғанын білеміз. Оның өтеуі қалай болмақ? Ауыл шаруашылығы министрінің мәліметінше, тасқын су басқан аймақтарда 138 800 бас мал құтқарылған. Дегенмен қырылған төрт түлік малдың саны 9761 басты құрап отыр. Оның 98%-на утилизация жасалды. Министр Сапаров мал шығынын өтеудің алгоритмі бар дейді. Азаматтардың малына құжаты болса бюджеттен төленеді. Ал құжаты жоқтар осыншама малы қырылғанын дәлелдеу үшін куәгерлері болмаса өтемақыдан қағылуы мүмкін. Ал қағаз құжаты жоқ, тіркелмеген болса, алгоритмде жазылған үш свидетель болу керек. Жаңағы көршілері, участковый, әкім сельского округтар, осылар барлығы дәлелдейді. Сөйтіп барып, жаңағы қағаз құжатын толтырады да, фондтан или спонсорлық компания арқылы төленіп жабылып жатыр. Бүгінгі күні, мысалы, Қарағанды барлығын спонсорлар арқылы жауып тастады Қарағанды облысы. Сол сияқты Ақтөбе де Қостанай да жұмыстарын жүргізіп жатыр. Яғни уәде бар, иә, осындай. Уәде бар. Оны қалдырмаймыз ешкімді. Президенттің тапсырмасы ешкімді олай қалмайды. Бүкіл несі өтелетін болады шығындары. Бүгінгі таңда 4801 бас малдың шығыны өтелді, яғни 1 миллиард 198 миллион теңге төленген. Бұл жұмыс одан әрі жалғаса бермек. Айдарбек Сапаровтың уәдесіне сенсек, қанттан да таршылық көрмейміз, қырылған малдың да өтеуін өтеп аламыз. Дегенмен Сапаровтың уәдеге берік екенін уақыт көрсетеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.